Қазанға Тілепбергенұлы атындағы Шалқар аудандық саз мектебінің ашылғанына 50 жыл толды. Қазыналы орда төрінен басталған мәдени шарада еліміз бен өңірімізге танымал тұлғалары, ауданға белгілі азаматтар, тарихшылар мен өнер майталмандары бас қосты. Тағылымы мол шара жайында келесі бейнематериалда. Жарты ғасырлық тарихы бар аудан төріндегі саз үйінің туған күні дәулескер күйші Сәдуақас Балмағанбетов атындағы кабинеттің ентасын қиюдан басталды. Онда көрермендер саналы ғұмырын ұлы күйші Қазанғаптың бай мұрасын зерттеуге арнаған белгілі композитордың туындыларымен танысты. Тұлға жайындағы фото көрмені тамашалады. Заманда тірі Қазанғап атанған талант иесіне арналған шарадан ұстаздың көзін көріп тәлімін алған шәкірттер де қалыс қалмады. Сәдуақас Балмағанбетов атындағы мына бүгінгі Шалқар музыкалық Қазанғап атындағы Шалқар музыкалық мектебіндегі класстың ашылуы өзі тарихи оқиға деп айтамыз. Себебі Сәдуақас ағамыз Қазанғаптың күйлерін бүкіл республикамызға одан қала берді, оның арқасында таралуына, насихатталуына, жинақталуына зор еңбек сіңірген адам. Енді тек Қазанғаптың күйлерін ғана тартып қоймай, өз жанынан да көптеген күйлер шығарды. Сәдуақас ағамыздың орындаушылық үлгісі келешек ұрпаққа, жалпы домбырашыларға үлгі өнеге болатын орындаушылық дәстүр. Сондай ақ зерттеушілер арасында саз зергері Қазанғап, күй дастан, күй жинақтарының мән маңызы талқыланды. Енді аталмыш кабинет домбыра класына арналады. Алдағы уақытта мұнда домбыраға икемі бар бүлдіршіндер білімін жетілдіреді. Сәдуақас Балмағанбет 1940-шы Шалқар ауданынан туған, Айшуа елді мекенінде. Кейін Алматы консерваториясында оқып, өз бітіріп, сол жерде ұстаздыққа қалдырылды. Орындау әдістері арқасында көп айрықша өзін қалдырды. Одан әрі мәдени шара облыстық конференцияға ұласты. Онда Қазанғап мұрасын насихаттау жолдары сараланды. Өңірлік күйшілердің музыкалық сауаттылық пен аспаптарда орындау ерекшеліктері сөз болды. Әр аймақтағы өнер мектебі шәкірттеріне білім берудегі өзгешеліктер айтылды. Арттағы ұрпақ өсіп келе жатқанына біздің байқауға келген жаңағы жас орындаушыларға именно осы Сәдуақас Балмағанбеттің өзінің орындаушылық шеберін насихаттау мақсаты деп осылай түйіндеп отырмыз. Тағылымы мол конференцияға аудандық өнер мектебінің ұжымдары да келді. Қонақтары саз мектебінің оқытушыларымен тәжірибе алмасып, ой бөлісті. Аудандық өнер ордаларының бүгінгі жай күйіне тоқталды. Балалардың орындауында Балбыра, оның Ерке Сылқым, Түркімен, Дәулеткерейдің Түркімен күйі, осындай күйлерді балалар тарту етіп, мерекелік көңіл күйде жақсы өткізіп жатыр. Конференцияда сөз алған аудан әкімі Жанболат Жидеханов аудандағы мәдениет саласының жетістіктерін сөз етті. Бұл тұста саз мектебі ұжымы мен шәкірттерінің қосып отырған үлесі зор екеніне айрықша тоқталды. Әрі жиылғандарды құттықтап тілегін білдірді. Қоғамның талғамы әр кезінде өзгеруі мүмкін. Десек те, тағынан түспейтін музыка өнері маңызын ешқашан жоғалтпақ емес. Ғасырлар қойнауынан бастау алатын халқымыздың музыка өнерін елеге үшін қайта жаңғыртып, ауданымыздың өнер қайраткерлерінің құтты шаңырағы Қазанғап Тілепберген атындағы саз мектебі атқарған ауқымды жұмысы мен айрықша орын жоғары бағаға лайық екендігін атап өткім келеді. Мерейлі мерекелеріңіз құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осы білім ошағынан тәлім алған шәкірттер ауданымыздың атын облыстық, республикалық, тіпті халықаралық деңгейге таныта берсін дегім келеді. Одан әрі көрермендер күмбірле күміс күй атты облыстық күй байқауын тамашалады. Ал қазылар Қазанғапты қапсыз қайталап қасиетті күй өнеріне салмақ қосқысы келетін жас өрендердің еңбегіне баға берді. Нағыз таланттарды тануға тырысты. Жарыста балалардың деңгейі әртүрлі, әркім өзінің әліне қарап шабады дейді ғой. Әзірге жаман емес бағыттары жалпы. Сәдуақас ағаның күйін, Қазанғаптың күйін қосылып, мұғалім мен бала орындап жатқан. Енді қалған жарыс көрсетеді, бірінен бірі озатын жүйріктер көп қой. Осылайша қоңыр домбыраның үніне еліткендер бар өнерін ортаға салды. Бақ сынағандар арасында үнемі қасиетті домбыраны жанына серік етіп өсіп келе жатқан талантты шәкірттер де бар. Біз осы конкурсқа 2 апта дайындалдық. Қандай күй орындады? Мен солдат сағынышын және ақжелең күйін орындадым.
Ачкей ауданынан келдик. Байқауға 12 ауданнан 18 өнерпаз қатысты. Домбыра қағысы мен ерекшеленгендер іріктелді. Шара соңы өнер ордасының 50 жылдығына арналған қорытынды кешке ұласты. Мерекелік шара аудан тұрғындарына айрықша көңіл күй сыйлаған. Олар өз алғысын жасыра алмады. Өте тамаша болды. Мінекей мен осы қала тұрғынымын. Шаралар болай берсін, осындай шараларға қатыса берейік. Керемет өтті. Өз дәрежесінде таланттар, Шалқар өңіріндегі таланттар талай шәкірттің қанатын қомдап, өнер әлемінен қанат қақтырған ұжымға шығармашылық табыс тілеймін. Осындай шәкірттері көп болсын. Барлық ұстаздарға мың алғыс білдіремін. Айта кетейік, аталмыш саз мектебінен жылына 50-ге жуық шәкірт түлейді. Өнерлі болғысы келетін бүлдіршіндердің білімін жетілдіруге арналған 11 үйірме сыныбы бар. Қазыналы қара шаңырақ осы күнге дейін 500-ден астам шәкірт тәрбиелеп өсірді. Олардың басым бөлігі бүгінде қоғамға белгілі тұлғаға, өнер иесіне айналды. Нұрболат Досжан, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.